Қазақстан күллі түркі халықтарының қасиетті қара шаңырағы. Кешегі сақтардың ұрпағы әлемнің түкпір-түкпірінде тардай шашырауда. Осыны жете түсінген тілшілеріміз Новаидегі қазақтар туралы біліп қайтты. Әріптесім Айдос Игіліков айтып береді. Қазір сәтте біз кинемек туман хокимлиги дейді. Бұл енді қазақша айтқанда кинемек аудан әкімдігі деген сөз. Бұл жерде біздің қарагөз қазақтың қызы аудан әкімінің кеңесшісі. Қазір сол кісімен сұхбаттасатын боламыз. Жүріңіздер, өздеріңіз көріп тұрғанда үш қабатты үлкен ғимарат. Негізі бұл ауданда 38 мыңдай халық тұрады. 38 мың халық тұрады, оның ішінде 19 мыңдай қазақ бауырлар. Қазір сұхбат білейікші. Бір кездер ұлы Жібек жол осы Новаидың шөл даласын басып өткен. Археологтар бұл аумақтан ежелгі сақтар, хорезм және бактериандардың мәдениет ошақтарын тапқан. Бұған кинемек ауданда тұратын қазақтар дәлел бола алады. Өңірде қазақ мектептерімен қоса мемлекеттік қызметте жүрген қандастар да жетерлік. Мұғалімдер отбасының өкілімін. Атам алғашқы осы ауданның құрылысына атсалысқан Нарымбетов Қанат деген кісі, екінші дүниежүзі қатысушысы. Қазақстандағы барлық қандастарымыз, қазақстандықтар біздердің бауырымыз саналады. Мен Қазақстанға алғаш рет 2006 жылы оқушы уақытымда барғанмын. Оның сынып оқушысы едім қазақ тілі әдебиетінен. Үшінші халықаралық пән олимпиадасына сіздердің еліңіз Түркістан қаласына барғанмын. Ал қазір Өзбекстанда ұлтаралық достық күні тойлануда. Дайындық қызу, атаулы шараны жергілікті әкімдік ұйымдастырған. Ауданымызда 38 мың тұрғын болса, соның 66% қазақ қаралпақ өкілдері құрайды. Міне бүгін сол жиынға байланысты ауданның орталығына паркте осылай бүгінгі кешті ұйымдастырғанбыз. Қазақтың ұлттық алтыбақаны, көргезбелері, қаралпақ, өзбек ұлттық тағамдары дайындалып. Өзбек мектеп болсын, қазақ мектеп болсын, қаралпақ мектеп өзінің тілінде кітаптар жеткізіп берген. Барлық оқу құралдары жеткізіп берілген. Өзбекстандағы сапарымызда әлі де айтылмаған дүние көп. Толығырақ жексенбі күні арнайы шығарылымнан тамашалайсыздар. Айдос Игіліков, Нұрсұлтан Ескендір, Түркістан 24.